Сәлем, Айым. Сәлем, Ахымбет. Қарашы, қалындай әдемі гүлдер. Қызыл жасыл болып, көңіліне қуаныш сыйлайды. Қуаныш сыйлайтын рас, дәл осы себепті, осы ғылымға, биология ғылымына бүкіл өмірін арнаған мамандар бар. Сен айтырған биолог мамандары ғой. Қалай таптың? Біз мектепте оқыған биология пәні осы биология саласының бір шерегі ғана екен. Рас айтасың. Өйткені биология өз алдына жеке дара ғылым ретінде 19-шы ғасырда жаратылыстану ғылымдарынан бөлініп шықты. Ендеше бүгінгі бағдарламаның санын биология мамандарына арнасақ қалай болады? Сөйтсек, сөйтсек. Сәлем достар, назарларыңызда кім болған бағдарламасы? Түрлі мамандыққа түсініктеме беретін әдетімізбен біз бүгін биолог мамандары жайлы сөз қозғаймыз. 1993 жылы іргесі қаланған өсімдіктердің биологиясы және биотехнологиясы институты жаңа сорттарды өндірумен, сондай-ақ Қазақстан өсімдіктер әлемінің генетикалық қорын сақтаумен айналысады. Қазіргі таңда институт ұжымы Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігінің 5 бағдарламасы бойынша ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізуде. Институтта 128 адам қызмет етеді. Олардың ішінде 14 ғылым докторы, 25 ғылым кандидаты бар. Ғылым ордасының алға қойған басты мақсаты өсімдіктер биотехнологиясы саласында негізгі ғылыми зерттеу бағыттарын айқындау. Мемлекеттік, аумақтық және салалық ғылыми-техникалық бағдарламаларын әзірлеу, отандық және әлемдік ғылымның жаңа, тиімді жетістіктерін іс тәжірибеге енгізу. Биолог мамандықтар тек қана мына өсімдіктермен ғана айланыспайды, жануарлармен де айланысатындар бар, микроорганизмдермен айланысатын бар және тағы басқа осы тірі ағзалардың барлық түрлерімен биологтар айланысады. Енді біздің айланысатын осы институттың айланысатында барлық өсімдіктермен айланысады. Бұл өсімдіктердің ішінде қандай адамға қажетті биологиялық активті заттар алуға болады, қандай өнімді заттарды жасауға болады. Мысалға физиологиясында, биохимиясында осы лаборатория айланысып жатыр. Және бұл жерде басқа биотехнологиясымен, және қоршаған ортаны осы өсімдіктердің көмегімен қалпына келтіру бағыттарымен айланысатын мамандықтар да бар бұның ішінде. Сонымен қатар осы өсімдіктердің тек бар өсімдіктермен ғана емес, өздерінің қолдарымен жаңа сорттарды, линияларды, жақсы бағалы сорттарды айланысатын мамандықтар да бар. Осы биологтардың ішіне кіреді осының барлығы. Сонымен қатар институт ғалымдары тест-жүйе құруды қолға алды. Тест-жүйе өсімдіктердің вирусты ауруларын жылдам анықтауға мүмкіндік береді. Мұндай тест-жүйе елдегі ірілі ұсақты шаруашылықтарға өте қажет. Жоба еліміз үшін жаңа бағыт болып табылады. Себебі бұл тест-жүйелердің барлығы ДНК-ға негізделген. Жаңа сорттарды анықтауда биолог мамандар айтарлықтай жетістікке жетіпті. Міне достар, біз селекция және биотехнология зертханасына келдік. Мұнда жас зерттеушілер өздерінің ғылыми жұмыстарымен айналысып жатқан жай бар. Ендеше осындай жас зерттеушінің бірі Айнаш Шорабекованы тілге тартайық. Айнаш, қазір осы зертханада сен қандай жұмыспен айналысып жатсың? Мен бұл зертханада негізгі менің атқаратын қызметім бұл цитология бағыты бойынша. Цитология бұл тіршілік және клетка жайлы ғылым. Мен бұл жерде біздің жұмысымыздың, жобаларымыздың негізгі мақсаты бұл гаплоидты рапс өнімдерін алу. Және де біз көптеген мутагендермен жұмыс істейміз. Яғни бұл мутагендер біздің рапс өнімдерінде негіз хромосомалық және ДНК-лық бұзылуларды жүзеге асырады. Ал мутагенмен өңделген рапс өсімдіктері бұл әртүрлі стресс жағдайларға төзімді болып келеді. Бізде қазір стресс жағдайлар бұл құрғақшылыққа төзімді негізгі мақсатымыз. Сондықтан да осы мутагендермен өңделген рапс өсімдіктері бұл бізде хромосомаларында өте көптеген бұзылулар болады. Ондағы хромосома саны және де әртүрлі фазалық өзгерістер, метафазалық, анафазалық және де көптеген өзгерістерді біз іс жүзінде осы көрсетуге тырысамыз және де менің негізгі мақсатым осы болып табылады. Институт ғалымдарының тағы бір жобасы мал азығына пайдаланатын рапс майлы дақылына гендік инженерия арқылы вакциналық генді ендіру. Бұдан шығатын қорытынды қажетті вакцина мал азығына жем арқылы өтеді. Яғни малға вакцина салудың қажет жоқ. Ал Қазақстан рапс алқаптарын жаңа-жаңа кеңейтіп келеді. Сондықтан ғалымдар оны жерсіндіру мәселесінде қатар қарастыруда. Айым, институт қабырғасында іргелі және қолданбалы зерттеу жұмыстарымен айналысатын 9 зертхана кешені бар. Олардың әрқайсысы салалық бағыттарына әрі зерттеу нысандарына сай бөлінген. Мәселен, мына дақылды жарықтандыру бөлмесінде өсімдіктің кез келген бөлшегінен инвитро, яғни жасанды жағдайда өскін алуға болады. Осылайша биолог мамандар өздеріне қажетті өсімдіктің тұқымын алудың алғышарттарын жасайды.
Махамбет Назарбаев университетінде аталған мамандық жаратылыстану ғылымдары мен технологиялары факультетінде оқылады екен. Университеттің білім беру бағдарламасы Ай Карнеги мамандарымен бірлесе отырып дайындалған. Назарбаев университеті халықаралық академиялық стандартқа сай автономды білім беретін жоғары оқу орны. Оның автономдық дәрежесі мемлекет заңына сәйкес берілген. Биология мамандығы жаратылыстану ғылымдары мен технологиясы мектебінде оқытылады. Бұл мектептің оқу жоспары Карнеги Меллон университетімен бірлесе дайындалған. Студенттер мамандықты игеру барысында тәжірибеге көбірек көңіл бөледі. Университет оқушыларының пікірі бойынша бұл жақсы маман болып қалыптасудың алғы шарты. Тим Мырза, жалпы студенттер қандай зерханалық жұмыста жүргізет, және білім беру жүйесіне кеңірек тоқтала кетсеңіз. Біздің зертхана әртүрлі қышқылдармен, қосылыстармен, ДНК тағы басқа заттармен жұмыс істеуге негізделген. Мұнда студенттер тәжірибемен айналысады, ал оқуын бітірген соң ғылыммен айналысуына, зертханалар мен ауруханаларға, дәрі өндірісіне бара алады. They can go into the pharmaceutical industry. They can also go into research for different universities, and also biotechnology out into the private sector. There's a number of different directions they can go. Айта кету керек, студенттер зертханаларда тәжірибе өткізу арқылы өз байқағандарын ойға тиет. Әрине, қолмен ұстап, көзбен көрген дүние есте қалады. Ал мұның өзі сапалы білімнің негізін қалайды. Биология ғылымы жасушалар және микроағзалармен жұмыс жасайтын ескерер болсақ, мына микроскоп биолог маманына ауадай қажет. Себебі ол жасушаларды атомдық дәрежеге дейін үлкейтіп, жүріп жатқан биологиялық химиялық үдерістен хабардар етеді. Аталған көп саланың біреуін таңдау үшін студенттің алдымен биология ғылымы туралы іргелі білімі болу керек. Себебі өсімдік физиологиясы, биохимиясы, өзге де салалық бағыттарын білу болашақта ғылыми жаңалық ашуға мүмкіндік береді. Сәлем. Сәлем. Есімдерің кім болады? Менің атым Айгерім. Айдана. Нешінші курста оқисыңдар? Біз екінші курста биология мамандығында оқимыз. Жалпы биология мамандығын не үшін таңдандыңдар және несімен сіздерді қызықтырды? Қазір жалпы біз биология факультетінде оқимыз, бірақ бірнеше жылдан кейін осы сала бірнеше басқа салаға бөлінеді. Мысалы, мен таңдаған сала ол медицина. Медицина неге таңдадым? Анам дәрігер, сондықтан балалық шағынан осы мамандық қандай ауыр екенін білдім. Бірақ осы мамандық ауыр болса да, ол менің ойымша қызықты және ең маңызды мамандықтардың бірі. Сондықтан. Осы оқу орданың студенті атану үшін не істеу керек? Жалпы біздің университетке түсу үшін тек қана ұлттық бірыңғай тестілеуден өтіп, жақсы балл алу маңызды емес. Яғни осы университетке түсу үшін біз бөлек арнайы экзамендер тапсырамыз да. Ол экзамендерде ең бастысы ағылшын тілін жақсы білу, жақсы меңгеру және де өзінің профильдік пәндерін жақсы тапсыру. Мысалы, біз биология мамандығына түсу үшін химия және биология пәндерін тапсырдық. Бірақ та ол экзамендер ағылшын тілінде өтеді. Сол өте маңызды. Махамбет, студенттер осы бастан-ақ өздерінің ғылыми жобаларын жүзеге асырды. Себебі білікті маман болу үшін тек қағаз бетіндегі сызбалармен жұмыс істеу аздық етеді. Айым, молекулалы биология зертханасының негізгі міндеті жеміс-жидек дақылдарының вирусты және вироидты ауруларын анықтайтын жүйе әзірлеу. Бұған қоса әртүрлі сырқаттардан ада сұрып алу мақсатында жүзімді микроклоналды көбейту бойынша да жұмыстар жүргізіледі. Е
Ең қызығы институт ғалымдары ірі өндіріс орындары аумағында өсетін өсімдіктердің әртүрлі қасиеттерін байқаған. Мәселен, мамандардың айтуынша, ауыр өнеркәсіп шоғырланған аймақтарда өсетін кейбір өсімдіктер топырақтағы ауыр металды сабағымен жапырағына жинайды екен. Егер олардың құрамындағы ауыр металдың мөлшері дәл анықталатын болса, сол өсімдікті өндіріс орнының маңына бірнеше рет егіп, орып алудың арқасында топырақтың жағдайын жақсартуға болады, дейді мамандар. Достар, дәл қазір мен өсімдіктер физиологиясы және биохимиясы зертханасының жетекші ғылыми қызметкері, биология ғылымдарының кандидаты Ерлан Кіршібаев мырзамен сұхбаттасып келе жатырмын. Ерлан аға, осы зертханада сіздер қандай басымдық алған бағыттар бойынша зерттеу жұмыстарын жүргізіп жатсыздар? Мен қазіргі кезде лабораторияда ең басты жұмыс істеп жатқан бағытымыз қазір қант құмайы деген өсімдікпен айланысып жатырмыз. Себебі бұл құмай өсімдігі қазіргі кезде баршаға белгілі, ыстыққа төзімді, тұзға төзімді және өте көп мөлшерде сироп қант алуға болатындығы анықтаған. Соған байланысты қазір лабораторияда әртүрлі сорттардың фотосинтездік пигменттері анықталды. Осы ерекшеліктеріне байланысты биологиялық ерекшеліктері анықталып жатыр сорттардың. Сонда олар осылайша сіздер оның өнімділігін болмаса құрамындағы қасиетін? Иә, болашақта осы сорттардың арасынан біздің оңтүстік Қазақстан аймағында жақсы өсетін сорттарды анықтап алу мақсатымызда тұр. Осы мақсатта біз оларды тұздылықтарын анықтап, енді былтырғы жылдары мысалға далада осы сорттар егілді де, олардан мынандай өсімдіктің шырыны бөлініп алды. Бұл жерде қоюландыру жұмыстары жасалған кезде бұлардың қанттылығы 70%-ға дейін, тіпті 75%-ға жететін өсімдіктің құмайдың сорттары бар екендігі анықталып отыр. Қазіргі кезде бірнеше сорттармен анықталды. Биолог мамандардың жұмысы тек зертханамен шектелмейді. Жаз шыға олар ДНК-сы өзгерген жаңа клондалған өсімдіктерді далалық жағдайда өсіреді. Ал олардың қаншалықты төзімді, не қажетті екенін табиғаттың өзі ақ сұрыптайды. Технологии, которые позволяют повысить эффективность селекционного процесса. Қазіргі таңда институт бірнеше бағыт бойынша жұмыс істейді. Ең бірінші жаңа сұрыптарды алу, сұрып алу үдерісін жылдамдату. Бидайдың сыртқы жағдайларға төзімділігін көтеру жолында жұмыс істеп жатырмыз. Сонымен қатар ауыл шаруашылығына қажетті рапс секілді майлы дақылмен жұмыс істеуді бастадық. Сондай ақ молекулалық маркерлермен жұмыс істеп, жасуша технологиясын пайдалану арқылы болашақта жаңа сұрып болатын жаңа өсімдіктерді шығарумен айналысып жатырмыз. Қазір біздің институт гендік инженерия жұмысына кірісті. Яғни ДНК дәрежесінде біз өсімдіктерді көбейте аламыз. Жұмыс барысында ДНК-ға басқа пайдалы, бірақ басқа ген енгізу арқылы гербицидке, түрлі ауруға және жәндіктерге иммунитетті күшті жаңа өсімдік алуға болады. Мұндай тәсіл будандастыруға қарағанда анағұрлым жылдам жүреді. Айым, бүгінгі сапарым мектептегі биология пәнін есіме салды. Бірақ өсімдіктер туралы біраз нәрсені ойға түйдім. Ал сенің жағдайың қалай? Қайтатын ойың бар ма өзі? Махамбет, Назарбаев университетіндегі бір күн менің келешекке деген сенімді арттырды. Бұл жоғары оқу орнының тілектері сөзсіз ірі ғылыми жетістіктерді бағындырады. Расында да қуантарлық жағдай екен, айым. Ендеше бағдарламаны өзім аяқтайын. Келістік. Құрметті достар, бағдарламадан түсінгендеріңізде биолог мамандар ауыл шаруашылығына қажетті дақылдарды жетілдіруге үлкен септігін тигізеді. Оның үстіне Қазақстан дүниежүзілік сауда ұйымына кіргелі отыр. Ал бұл үлкен бәсекелестікке төтеп беру деген сөз. Сондықтан барлық салада, әсіресе ауыл шаруашылығында біздің зияткерлік деңгейіміз соған сай болуы тиіс. Ал оны көтеретін біздің жоғары білікті мамандарымыз. Ендеше достар, жақсы маман қашанда тапшы маман дей отырып, бағдарламаны аяқтаймын. Келесі кездескенше.